Алматыда жол апатынан тағы бір адам көз жұмды. Қайғылы оқиға таңертеңгісін Сейфуллин даңғылының бойында болған. Оңтүстікке бағытталған қоғамдық көлік жүргізушісі Никольск көшесіне жеткенде жолды кесіп өтпек болған жаяу жүргіншіні қаққан. Оқиға орнына бірден жедел жәрдем шақыртылғанымен дәрігерлер жарақат алған адамның өміріне араша болмады. Елу деңселеген ер адам тілге келместен жан тәсілім етті. Куәгерлер марқұмның жаяу жүргіншіге арналған жолмен өткендігін айтады. Ал көн жылдамдықта келе жатқан 106-шы бағыттағы автобус оны көріп тежегішін басқанымен тоқтап үлгермеген. Қазір марқұмның аты жөні анықталып тергеу жұмыстары жүргізілуде. Ал кінәлі көлік бағыттан алынып айып тұрағына жол тартса, жүргізуші ішкі істер басқармасына жеткізілді. Алматыда бірнеше адамның қанын мойнына жүктетті деген күдікпен ірі кәсіпкер құрықталды. Евгений есімді азамат арам пиғылын алғаш 2006 жылы жүзеге асырған. Құрбан ретінде пәтер жалдаған жалғызбастыларды таңдапты. Күдікті қаланың қақ ортасында пәтер сатып алып, олардың қожайындарын жайратып отырған. Алматыдағылардың барлығын қаладан шеткерек аймаққа шығарып, ең далаға көме беріпті. Полицейлер әзірге 4 мүрдені қазып алды, бірақ күдікті өз қылмысын мойындайтын сыңай танытпайды. Я испугался. Некоторое время выждал, еще раз поглядел и потом быстро прошел к трассе и поймал машину. Алпысталқымдаған алматылық осыған дейінде 4 мәрте адам өлтірген үшін күдікті болған. Бірақ барлық жағдайда да психикалық ауытқуы бар деген желеумен жазадан сытылып, жындыханаға тоғытылған. Ал мекемеден босаған бетте ескі әдетіне қайта басыпты. Өзі жеке кәсіпкер екен, балық аулаумен және балық сатумен айналысатын жеке кәсібі бар екен. Евгений есімді азамат 2006 жылдан бері біраз адамдарды, кем дегенде 4 адамды өлтіріп, оны жерге көміп, іздерін суытқан болатын. Полицейлер қылмыскердің құрбандары 4 адамнан да көп болуы мүмкін дейді. Ал қазылған мәйіттер сот медициналық сараптамаға жіберілді. Сондай-ақ қылмыскерлердің сыбайластары да іздестірілуде. Қазір аталған оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдікті қамауға алынып, оған тергеу тағайындалды. Сезікті адам қамауға алынды, ол тергеу уақытысында бірер айда осы іс сотқа жіберіледі деген үмітіміз бар. Енді Қандықолдың жауыздығы дәлелденсе 15 жылдан артық бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тергеу жұмыстары жүргізілуде. Әуес ауданында орналасқан дәмхананың екі қызметкерін пышақтап кетті. Таңға жуық ішкі істер басқармасына осындай суыт хабар келіп түсті. Оқиға орнына аттанған тәртіп сақшыларын көлік ішінде қанға бойылған екі адам күтіп алды. Оларды белгісіз 4 жігіт соққыға жығып пышақтап кеткен екен. Жарақат алған адамдар отырған көліктің жүргізушісі төбелеске еш қатысы жоқтығын айтты. Үйге қайтып келе жатыр ем, екі адам тоқтатып, ауруханаға жеткізіп салуын сұрады. Мен қорққанынан жедел жәрдем мен полицияға қоңырау шалдым деп отыр. Өліп баратыр деген сөз жақын жерде байыса жеткізейік деді ғой. Сол отырғызым да жоқ. Қалқаманға барып, Қалқаманға барғанша жолда өліп қалса бәле бола ма тағы? Как раз жанды жол полициялар кетіп барады, сол тоқтатып, скорый шақырып, пока скорый келгенше машина ішінде болды екеуі. Кейіннен белгілі болғандай пышақталған екі жігіт сол маңдағы дәмханалардың бірінде жұмыс істейді екен. Біреуі даяршы, екіншісі күзетші. Сол мекемеге қонаққа келген белгісіз 4 жігіт таңға дейін тойлатып, ақшаларын төлемей шығып кетпек болған. Соңынан жүгіріп шыққан даяршы мен күзетшіні соққыға жыққан олар пышақ салып оқиға орнынан іздерін жасырыпты. Қазір бұл оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізілуде. Куәгерлердің айтуы бойынша күдіктілерге іздеу жарияланды. Алматыда стоп трафик алдын алу шарасы басталды. 4 күнге созылатын шараның мақсаты еліміздегі адам саудасына тосқауыл қою. Арнайы жасақтың көмегімен тексеру жұмыстарына кіріскен тәртіп сақшылары Сейфуллин көшесінің бойындағы кішігірім қонақ үйлерге бас сұқты. Өйткені қазір еш атауы жоқ мұндай мекемелер жезөкшелер ордасына айналғанына ешкімге жасырын емес. Кішігірім 5-6 бөлмесі бар мына қонақ үйдің өзінде 10-нан аса жеңіл етектік қыз мекендеген. Осы жерде жатып көне кәсіптерін дөңгелеткен олардың басым көпшілігінде құжат атаулы атымен жоқ.
Ал мынау аят қонақ үйіндегі жезөкшелер қауіпсіздік шараларын мықтап қолға алған екен. Кіреберіс есікте бейне бақылау. Ал қонақ үйдің ішінде жасырын шығып кететін қосалқы есіктермен қамтылған. Тіпті қолдарына электрошокер алып жұмысқа шығатын көрінеді. Для чего? Какой цель? Для самозащиты. Бірақ қауіпсіздік шарасын қанша мықтап қолға алса да шақырылмаған қонақтардан олар қашып құтылмады. Бұл жерден де 10-ға жоқ бойжеткен ішкі істер басқармасына жеткізілді. Ал мына қонақ үйінің бекештері қызу жұмыстар үстінде қолға түсті. Әкімшісі, бұл қыздарды танымаймын, клиенттермен еріп келген дегенімен, жел қуған жігіттер қонақ үйінің ішіне кіріп, кез келген бойжеткенді таңдап алуға жағдай жасалғандығын жайып салды. Қанша қалдыңыз? Қыздарды осы гостиницаның ішіне алдыңыз? Иә. Ақшаны кімге бердіңіз? Қызға бердім. Осылайша 40-қа жуық бойжеткен ішкі істер басқармасына жеткізіліп, қара тізімге алынды. Қазір олардың аты жөндері анықталып, қандай да бір қылмысқа қатыстығы тексерілуде.